Бір атадан тараған Абайдың туыстары Құнанбай әулеті туралы естеліктермен бөлісті. Абайдың ағасы Тәкежаннан тараған ұрпақ ендігі уақытта Абай өмірі бүкпесіз зерттелсе екен дейді. Себебі бұл тақырыпты өрбіткен жазушылар сол заманғы саясаттың құрбаны болған. Олар ақын өміріндегі кейбір жайттарды бұрмалап келтірген дейді. Құсман Ғимыранұлы Абайдың ағасы Тәңірберден тараған ұрпақ. Тәңірбердіні Абай жолы романында Тәкежан деп береді. Құсман ағаның айтуынша Тәкежаннан үш ұл туған. Екі баласы дүниеден ерте озып, тек Әзімбай атты баласы қалады. Ал Әзімбайдан 10 бала туып, оның бірі Басари, Құсман ағаның атасы болып келеді. Басаридан Ғимыран дүниеге келеді. Бірақ Ғимыран Басаридің Берліш деген інісінің қолында тәрбиеленеді. Қазақ зиялыларының ұрпағын түгел жою жүйесі жүрген кезде Құсман ағаның атасы Берліш конфискацияға бағынбай Қытай жеріне өтіп кетеді. Сол кезде Берлішке Шәкәрімнің өзі баласы Зиятты аманаттаған екен. Шәкәрім атам Зиятты қосып, мына әніңе ие бол, түп-түбінде елге келесіңдер деп жіберген. Шәкәрім атамның дәл сол күні атылатын сол. Содан Шәкәрім атамды атылған не істейді? Зият мен әкемді атты деп екеуі тұра шапқан кезде Берліш аттың шаужайынан ұстайды да жетектеп қаратпай алып кетеді. Екеумізді қолға түсеміз өлеміз. Болар іс болды. 1931 жылы Алтайдың арғы жағына өтіп кеткен Құнанбай ұрпағы араға 24 жыл салып 1955 жылы елге оралады. Бұл кезде Құсман ағамыз небәрі 1,5 жаста болған екен. Абай 21-ші ғасырдағы Қазақстан. Ол ерекше. Міне, біздің Абайды бүкіл дүниежүзілік деңгейге көтеру үшін жасап жатқан жайы бар. Оған мен өзім ішім қонып жылайды да. Ал енді Абай атамыздың жанында жүрген туыстарының айтатын естеліктерінің бәрі көп. Арқам атам айтты, Берліш атам айтты. Бірақ қудалау көрді, жан жаққа кетті, байдың балалары деді. Бармаған жеріміз жоқ, қаңғыды, Қытайға дейін өтіп кетті. Ал Құнанбайдың алтыншы ұрпағы Нұргүл Әлшерқызы Абайды Мұхтар Әуезовтен бұрын ең алғашқы рет танытқан адам Ысқақтың баласы Кәкітай дейді. Ол кісі 1909 жылы Абай өмір туралы Петербургта кітап басып шығарған болатын. Абай атаның өлеңдерін, бәрі сөздерін жинақтап. Өйткені Кәкітай ата Абай атаның қолында 18 жасқа дейін өмір сүрген. Екеуі бірге атаның қолында тәрбие алған, сол кісінің ақылын, өлеңдерін бәрін тыңдап, жатқа біліп. Құсман аға биылғы мерейтой аясында Абай өмірі Құнанбай әулеті дұрыстап зерттелсе дейді. Абай жолы романын жазған Мұхтар Әуезов Құнанбай мен Тәкежан бейнесін жағымсыз жағынан бейнелеген деген пікірде, бірақ бұл сол заманға аяусыз саясаттың салдары екенін жақсы түсінеді. Назкен Еркін, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы.